армысыздар инспорт көрермендері, назарларыңызда Намат, құлагер арасындағы ойының үздік сәттері. Елкез Нұриевтің шәкірттері бірінші минуттан бастап басымдылықты алды. Шабуылға бірден ден қойған құлагер ойыншылары алғаш болып есеп ашуды көздеді. Және ойынның 6-шы минутында гол соғып көзге түскен Артем Гарифуллин. Есеп 0-1. Роман асырған пасқа әдемі нүкте қойған Артем жанкүйерлерін қуантты. Ойынның бірінші бөлігінде Номад командасы өте сенімсіз ойнады. Қақпашы Никита Бояркин болмашы қателіктерге жиі жол берді. Бұл бейнеқайталаудан кейінгі шешім әрине гол болатын төрешілер айтып өтті. Құлагер командасы нағыз шеберлік көрсетті. Қарсыластарының шабуылына да төтеп берді. Әсіресе қақпашының да бүгінгі ойында ерекше өнер көрсеткенін айтайын. Вячеслав Новицкий өте қауіпті соққылардың бетін қайтарды. Алик Асеновқа қарсы бірнеше мәрте тәртіп бұзғандай болды. Екінші шайбаны біз көп ұзамай қақпа торында тулағанын құлагердің ойыншыларынан көргіміз келген еді. Бірақ Номад қақпашысы Никита Бояркин абырой болғанда сақтап қалды. Номад командасында есеп айырмасын қысқартатын тамаша сәт туды. Станислав Александров бағыттаған соққыға Вячеслав Новицкий шебер жауап қата білді. Ойынның екінші бөлігі басталған сәтте құлагер командасы өте сәтті ойнады. Және екінші кезекте Никита Колобов дөрекілік үшін шайбамен жазаланды. Артықшылықта ойнаған құлагер екінші шайбаны соқты. Бұл жолы тағы да Артем Гарифуллин гол соқты. Есеп 0-2. Басымдылық алған құлагер ойыншылары үшінші шайбаны соғуға асықты. Елгиз Нуриевтің ойыншылары топтағы алғашқы жеңісіне жету үшін барын салды. Никита Бояркин бұл бағытталған соққыға ешқандай жауап бере алмады. Ойынның 30-шы минутында шабуылда шапшаң шыққан жігіттер тағы да голмен көзге түсті. Өте керемет мүмкіндігін пайдаланған Никита Белашов Болат Хаматовтың пасын сәтті пайдаланды. Есеп еселенді. Құлагер командасына қарсы Номад ойыншылары тағы да тәртіп бұзды. Ойынның кезекті бір уақытында Александр Пелевин тәртіп бұзғандығы үшін шайбамен жазаланды. Артықшылықта гол соққан тағы да құлагер хоккейшілері еді. Голды әдемі голды түйіндеген Денис Сергушкин. Артықшылықта құлагер есепті 0-4 ұлғайтты. Алексей Закарлюкиннің басы бұл жерде сәттілік алып келді. Номад командасы ойын екінші кезеңінің аяқталар сәтінде есеп айырмасын қысқартты. Шабуылды бастаған алаң иелері бұл жолы голмен қайту керек екенін түсінді. Жанкүйерлер де өз жергілікті командасының гол соққанын қалады. Алик Асенов қақпашымен бетпе-бет шығып өз мүмкіндігін сәтті пайдаланды. Бұл жерде шабуылды ұйымдастырған Данил Сыбин және Николай Шульга еді. Есеп 1-4. Осылайша екінші ойын бөлігі Алидің соққан голымен аяқталды. Үшінші ойын кезеңінде құлагер командасы тағы да басымдылыққа ие болды. Елгиз Нуриевтің шәкірттері оқ бойы оза шапты. Матч басталғаннан бері шабуылда жүрген жігіттер ойынның соңында нүкте қоюға асықты. Номад командасы сапында ойыншылар жиі тәртіп бұзды. 48-ші минутта Хақназар Кеңесбай ойыншыға кедергі келтіріп, артықшылықта құлагердің ойнауына мүмкіндік берді. Керемет мүмкіндікті жібермейтін Евгений Лызин зеңбіректің оғындай қақпаға соққы бағыттады. Бұл соққыны Әмірбеков қайтара алмады. Есеп 1-5. Ғалым Мәмбетәлиев қақпашылар ауыстырса да, бірақ нәтиже өзгеріссіз болды. Есеп толғайтқан құлагер командасы матчтың нүктесін қойды. Ғалым Мәмбетәлиев бүгінгі ойыннан кейін әрине өте үлкен қателіктерді бағамдағаны және келесі ойынға Ақтөбеге жақсы дайындықпен келетіні белгілі болды. Құрметті жанкүйерлер, статистика назарларыңызда соққылар 23-27, тұза бағытталған 34-27, артықшылықта соғылған гол 0-3, кемшілікте 0-0, тәртіп бұзу 12-4. Матчтың қорытынды есебі 1-5, Елгиз Нуриев шәкірттерінің жеңісі.